Абай аудандық полиция бөлімінің ювеналды инспекторлары түнгі рейд ұйымдастырды. Кәмелет жасқа толмағандардың ісі жөніндегі инспекторлар ойынханалар мен дәмханаларды аралап көрді. Жүргізілген шара құр өткен жоқ. Түн ортасында ойынханада жүрген колледж студенттері анықталды. Шымкент қаласы Казиев көшесінің бойында орналасқан компьютерлік ойынханадан жас кәмелетке толмаған үш тұлға анықталып, қазіргі таңда олардың бұл Абай ауданындағы орналасқан қалалардағы колледждердің студенттері екендері анықталып, қазіргі таңда оларға қатысты, олардың ата-анасына қатысты Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзу туралы кодексінің 442 бабы 1 бөлігімен, яғни кәмелетке толмағандардың түнгі уақытта, яғни 22:00-ден кейін ойын-сауық мекемелерінде болғаны бойынша хаттама толтырылады. Сондай-ақ ойынханаға жасөспірімді кіргізгені үшін кәсіпкерге де шара көріледі. Атап айтқанда, әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 132 бабы бойынша хаттама түзілді. Айта өтейік, жасөспірім атты шара осы айдың 17-сі мен 21-і аралығында облыс көлемінде жүргізілетін болады. Кеше кешкісін Мәделі Қожа көшесінің бойында сағат 20:30 шамасында Toyota Corolla автокөлігі ер азаматты қағып кетті. Көлік астында қалған жаяу жүргіншінің жас шамасы 30-35. Көлік соққысынан жәбір көрген азамат ауруханаға жеткізілді. Оқиға орнына жол патрульдік полициясы полкының қызметкерлері жетті. Қазір осы оқиға бойынша анықтау жұмыстары жүргізілуде. Майлы Қожа көшесінде екі автокөліктің соқтығу салдарынан BMW көлігі жолдың жиегіне шығып кетіп, газ құбырын қиратқан. Абырой болғанда жарақат алғандар жоқ, тек көліктерге материалдық шығын келген. Жол көлік апатына шығу тобы қазіргі таңда мән-жайды анықтауға кірісті.